Жаңа жыл қарсаңында пиротехниканы қолданған кезде қауіпсіздік шараларын ұмытпаған абзал. Бүгін төтенше жағдайлар комитетінің мамандары және тәртіп сақшылары осылай деді. Аудандық, қалалық, облыстық, республикалық маңызы бар жаңа жылдық іс-шараларды өткізетін 6000-нан астам нысан есепке алынды. Басты талаптардың қатарында шыршалардың нық орнатылуы мен отшашулардың тек ашық алаңда қолданылуы қажеттігі. Жұмыс күндері жиналып қалған күнделікті күйзелістен арылуға талпынған азаматтардың әрине демалыс күндері өрттен немесе басқа да себептерден зардап шегу қаупі артады. Халық пен ұйымдар арасында бүгінгі күні бұқаралық ақпарат құралдары пайдалану арқылы өрт қауіпсіздігі талаптарын сақтау жөнінде үгіт-насихаттау жұмыстары кеңінен ұйымдастырылды. Осы тақырыпта мектеп оқушыларымен интерактивті сабақтар өткізілуде.